әлемде қу адамдар өте көп. Солардың бірін мысалға келтіреді. وَمِنَ النَّاسِ адамдардың іштерінде мынандай бір адам бар дейді ей пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا мына дүние тіршілігі туралы сөйлегенде дейді есіңді алатын адамдар бар дейді аузың ашылып қалады дейді. Но не деген адам деп. وَيُشْهِدُ اللَّهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ сондай-ақ саған деген пиғылының жақсы екендігі үшін Алламен ант етеді дейді ол. Сосын қараңыздар нәтижесінде дейді аты. وَهُوَ أَلَدُّ الْخِصَامِ бірақ нағыз қас дұшпаның сол дейді. وَإِذَا تَوَلَّى қашан сенің қасыңнан кетеді سَعَى فِي الْأَرْضِ жердің бетіне қарайды дейді. Не істесем екен деп. Әрбір елге қарайды. Анау елге не істесем екен деп қараңыз. سَعَى فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا мақсаты не дегенде жердің бетіне бүлдіруді. Соны сол бүлдіруге қарай бағытталады дейді ол. Жердің бетіне бүлік жасауды. وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ егінді, нәсілді құртқысы келеді дейді тіпті. وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الْفَسَادَ Алла тағала бүлдіруді жек көреді дейді. Жақсы көрмейді дейді ондай нәрсені жердің бетінде. وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ егерде оның қулығын біліп қойып, ей Алладан қорқ, мынау не десең, сыр ашылып кеткен кезде أَخُذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْإِسْمِ қылмыс жасауға тәкаппарлығы көтеріледі дейді қараңыз. Сонда Алла тағала мына нәрсемен аяқтайды, сол үшін айтып отырмын ғой деді. فَحَسْبُهُ جَهَنَّمُ جَهَنَّم оған жеткілікті ей пайғамбар дейді қараңыздар. Жаһаннамға дайындалып жатқан адам ғой дейді да. وَلَا بِئْسَ الْمِهَادُ қандай жаман жатақ дейді ол қараңыздар. Жаһаннам деген міне мына жерде де Алла тағала жаһаннам дейді тозақ оты. جَهَنَّمَ يَصْلَوْنَهَا жаһаннамның ішіне тасталады дейді. Мына يَصْلَوْنَهَا деген сөз мысалы оны көбінесе жаңа Құранда біз аударған кезде кіреді тасталады деп мағыналаймыз. Бұл тасталады деген сөз жай ғана тасталады емес бұл. Бұл ешқашан шығарылмауы үшін тасталады деген сөз да. Кіреді және шықпайды. Қараңыз қандай қиын нәрсе. Сенбеген нәрсесіне кіреді және одан шықпайды дейді. Екінші оның ауыртпалығы, екінші ауыртпалығы. Ла ямуту фиха ва ла яхья. Ол ешқашан ол жерде өлмейді дейді. Ол ешқашан ол жерде тірі де болмайды дейді, яғни өмір сүре алмайды. Жаһаннамның әрбір секунды, қана өзіңіз азап. Бір сәт, мысалы, демалатын сәт жоқ ол жерде. Ол тек қана азап. Рахат деген нәрсе мүлде болмайды. Мынау осы мағыналардың бәрін мына яслауна деген сөз қамтиды. Жаһаннамның ішіне тасталады дейді. Сенбеді, тасталады дейді соған.